بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد бүгін иншалла міне Алланың қалауымен Мұхаррам айының бірі күні туды. Яғни кеше түнде басталды десек, міне екінші күні кетіп жатырмыз. Екінші күніне осы Мұхаррам айы жөнінде, бұның басқа айлардан артықшылығы жөнінде тоқтала кетсек. Біріншіден, Аллах Тағала Құранда Тәуба сүресінің 36 аятында айларға бөлетіндігін, яғни күндерді 12 айға бөліп қойғандығы туралы айтады. Құранда айтады: Аузу биллахи минаш-шайтанир-раджим, бисмиллахир-рахманир-рахим. Инна иддата-шухури индаллахи 12 шахра. في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم صدق الله العظيم. Яғни Аллах Тағала айтады, Алланың кітабында, Алланың құзырында 12 ай бар екенін айтады. Соның ішінде 4-еуі харам айлары дейді. Харам ай дегеніміз ол айларда соғысуға Аллах Тағала харам қылған айлар. Оны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтып кетті: Ас-сана 12 шахра минха 4 хурум 3 мутавалият Зул-Қаъда, Зул-Хиджа, Ал-Мухаррам ва Раджаб мадарра аллази байна Джумада ва Шаъбан. Яғни жыл 12 айдан тұрады деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Бір жылда Аллах Тағала 12 айға бөліп қойған, соның 4-еуі харам айлар деді, соғысуға харам болған айлар. Соның 3-еуі бірге тұр дейді. Бұл қажылықтың алдындағы ай Зул-Қаъда, қажылық айы мына өткен ай Зул-Хиджа, сосын осы ай бір-біріне жалғасып тұр. Мутавалият дегені жалғасып келіп жатыр үш ай. Сосын Раджаб, ол Жұмада мен Шағбанның ортасында дейді. Яғни Рамазан алдында білесіздер, Рамазан алдында Шағбан болса, оның алдында Раджаб айы, Ережеп айы дейміз ғой. Осы 4 айды Аллах Тағала харам қылды. Енді қазіргі кезде біз әлемдік күн санақ 12 ай болды. Аллах Тағала Құранда айтып жатқан 12 ай. Неге? Бірақ арасында қарама қайшылықтар бар. Бір 10 шақты күнге айырмашылықты білеміз ғой. Мысалы, қыркүйекпен есептелетін қазіргі жыл санақпенен Мұхаррам бірге тұра бермейді. Оразаны білесіздер, жылына 10 күн, 11 күнге жылжып тұрады. Осыған тоқтала кетсек. Аллах Тағала айтып жатырған 12 ай деп жатырған, пайғамбарымыз айтып жатырған, бұл осы Мұхаррам айымен басталатын, бұл хижри жыл санағы деп атаймыз. Хижри дегеніміз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Меккеден Мединеге хижрет қылғаннан бастап есептеледі. Пайғамбарымыз Меккеден Мединеге қалай хижрет қылды, сол кезден бастап жаңадан жыл санақ басталды. Хижри дегені сол. Ал қазіргі кезде біз 2017 жыл дегеніміз бұл Иса пайғамбардың туғанынан бастап есептеліп жатқан жыл. Яғни Иса пайғамбарымыздың туылғанына 2017 жыл болды деп есептейміз, 2000 жыл бұрын. Сондықтан христиандар Рождество Христово деп атады, жаңа Рождество дегені Иса пайғамбардың туған күнінен бастап дегені. Яғни енді екеуінің айырмашылығы неде? Екеуінің айырмашылығы бұл біреуі күнменен, екіншісі айменен есептелетіндігі. Хижриға келетін болсақ, Аллах Тағала Құранда айтып жатқан 12 ай дегені, пайғамбарымыз айтқан, бұл айға қарап есептелінеді. Мысалы, жағрафияны жақсылап оқығандар біледі, жер өзінің осында айналып жатыр. 24 сағатта бір айналып шығады, өзінің осың. Сондықтан бір түн бір күн болатыны, күннің сәулесі түсіп тұрса, 24 сағатта бір рет айналса, бір күн бір түн болатыны сол. Жарты күн күннің арт жағында, не жағында болсақ, мысалы көлеңкесінде, жарты күн күннің бетінде боламыз. Яғни 24 сағатта бір рет айналып жатыр. Енді осы сыртында ай жерді айналып жатыр. Жерді айналады ай.
Енді осы екеуі бір-бірін айналып отырып, күнді айналады. Түсінікті ме? Күнді айналады. Енді хижри аймен есептелетін хижриді алатын болсақ, ол айға қарап есептейміз. Яғни айға қарап, мән беріп қарап жүрсеңіздер, бір айдың ішінде өзінің бір циклдары бар. Ай туды дейді, қашан? Тас қараңғы болып тұрады, ай көрінбейді. Бірнеше күн ай көрінбей кетеді. Яғни мысалы мынау жер болатын болса, мына жақтан күннің сәулесі түсіп тұрған болса, ай жердің екінші жағында болғандықтан күннің сәулесі түспей қояды айға. Көлеңкеде, жердің көлеңкесінде болады да, тас қараңғы болып кетеді бірнеше күн, байқасаңыздар. Сосын мынау бір өзін айналып, жағалай айналыс қой енді отқа, мынау айналып жатыр, ай айналып жатыр. Сөйтіп келіп, бір күні ай ақырындап келіп, мынау күннің сәулесі түсіп тұрған жерге ақырындап келіп шеті келіп көрінеді. Сонда айдың доп-домалақ тас қараңғы болып тұрған жеріне, бетіне, аздап шетіне күннің сәулесі түсе бастайды. Сол жерге қашан көрінеді? Міне жаңа ай туды деп сол күннен бастап есептейміз. Сосын ол күннен күнге күннің көзіне шыға бастайды ақырындап. Күннен күнге шыға бастайды, қарасаңыздар, шеті ағарады бірінші, сосын жоқ болып кетеді. Ол ақшам уақытысында ғана болады. Бірінші туғанда көп тұрмайды. Жарты сағат, бір сағат қана тұрады да жоқ болып кетеді. Екінші күні қайтып үлкейе бастайды. Бір күні қарасан, ай күннің сәулесіне толық шығып, бәдір дейді арабтар. Толық жап-жарық болып тұрады. Жердің беті жап-жарық болып кетеді. Сосын тағы да қарап жүрсеңіздер, уже екінші жағынан бастап қайтадан көлеңке түсе бастайды. Мына бір жағы, домалақтың бір жағынан күн түскен болса, кейіннен екінші жағынан бастап қайтадан не? Яғни көлеңке түсе бастайды да, сөйтіп күнде ай қайтадан жоғалып кетеді. Яғни қайтадан айдың бетіне түсіп тұрған нұры, сәулесі, күннің сәулесі азая бастайды қайтадан. Сөйтіп бір күні мүлдем қайтадан жоқ болып кетеді, тас қараңғы болып кетеді. Сөйтіп 2-3 күн тас қараңғы болып тұрады да, қайтадан өзінің циклін бастайды. Айдың бетіне күннің сәулесі түсе бастағанда, міне жаңадан ай туды, Мұхаррам ай туды дейміз. Түсінікті ме енді? Хижримен есептелетін айға күннің сәулесі түсуіменен есептеледі. Ол не 29 күн болады, не 30 күн болады. 31 күн деген жоқ хижриде. Аймен ғана есептеледі. Ал енді мынау қазіргі күнде біз қыркүйек деп есептеп отырған, бұл да 12 ай, бірақ екеуінің арасында 10 күн айырмашылық бар. Неге десек, бұны орысша жаңа солнечный календар дейді, күнмен есептейді. Неге десек, күн аймен қоса, жер аймен қоса күнді бір жылда бір рет айналып шығады екен. Бір жылда бір рет айналып шығады екен. Түсінікті ме? Бір жылда бір рет айналып шығады. Бір жыл дегеніміз толық бір жыл емес. 364 күн 6 сағат. 364 күн 6 сағатта ровно бір круг айналады. Оның ішінде бір рет қысы болады, бір рет жазы болады, бір рет көктемі, бір рет күзі болады. Толық айналып шығады. Сосын 6 сағаты бар ғой енді. Сондықтан 4 жылда, жаңағы 6 сағат, 4 жылда қосылғанда қанша сағат болады? 24 сағат. Сондықтан февральды 4 жылда бір 29 қып қоятын сол. Февраль айын высокосный год дейді ғой орысша жаңағы. 28 емес 29 болып кетеді. Неге? Өйткені 364 күн болса, ар жағында 6 сағат айырмашылық болды. Сол 4 жылда 6 сағаттан 24 сағат болғандықтан, сөйтіп 4 жылда бір не қосып отырады? Бір күн қосып отырады. Оны мынау қысты, жазды, күзді тура есептеуге ыңғайлы бұл. Түсінікті ме? Тек қана хижримен кете беретін болса, қашан қыс басталады, қашан күз басталады, шатсасын ғой 10 күнге айырмашылық болып жатыр. А мынаумен есептейтін болсан, тура қай кезінде күз келеді, қай кезде қыс келеді, тура біліп отырасың. Бұл күнмен есептеліп жатыр. Жылына бір рет толық айналып шыққандықтан, бір жыл дегені сол. Енді ол ай жаңағы қолдан жасалған ғой енді. Мына ай осындай болсын, мына ай осындай болсын. Неге? Өйткені бір жыл мына сәйкестендіру үшін біреуі 30 күн, біреуі 31 күн солай болып шықты да, хижридан 10 күнге, жаңа 4 жылда бір 11 күнге айырмашылық болатын сол. Сондықтан Рамазан айы жылда ақырындап кері ілгері жылжи береді. Енді түсінікті ме? 12 ай. Енді біз
Осы Мұхаррам айына келіп тоқтайық. Мұхаррам айы бұл міне бүгін ай туған болса, бұл біздің мұсылманша хижрименен жыл санағы басталды деп есептелінеді. Бұл ай несімен ерекшеленеді? Соған тоқтасақ. Біріншіден, Мұхаррам деп неге аталды десе, ғалымдар ли тахрим фихи қитал дейді. Яғни, осы айда 4 ай дедік қой, харам айлар. Соның ішінде осы Мұхаррам айы басқа айларда бар. Соның ішінде соғыс харам болғандықтан Мұхаррам деп аталған сол себепті дейді. Енді бұл айды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұл Мұхаррам айында көбірек ораза ұстауға пайғамбарымыз қызықтырған. Көбірек. Өйткені айтады хадисінде, Абу Хурайрадан риуаят еткен хадисінде айтады, Афдалу сиями бағда Рамадан шахруллахи әл-Мұхаррам дейді. Бұны имам Муслим риуаят етеді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, Рамазаннан кейінгі басқа ең абзал ораза ұстауға, ең абзал болған ай Рамазаннан кейінгі, ол Мұхаррам айы. Жай ғана Мұхаррам деген жоқ, шахруллахи әл-Мұхаррам деді. Шахруллах деген Алланың айы деген себеп литтағзим дейді. Неге Алланың атымен қосып айтты дейді, Алланың айы деп. Бұл айдың дәрежесін көтеріп, ұлықтап, сондай бір немен сол мақсатта Алланың айы деп айтты дейді. Яғни пайғамбарымыздың, қараңыздар сөздеріңіз, Рамазаннан кейінгі ораза ұстауға ең абзал, ең күшті ай ол не деді? Мұхаррам деді. Енді осы Мұхаррам айының ішінде Ашура күні бар. Ашура күні дегеніміз, міне бүгін 1 болса, 9 күннен кейін болады енді, 10-шы күн. Мұхаррам айының 10-шы күнін Ашура күні деп атайды. Ол күні ораза ұстау сүннет, мұстахаб деп айтылады. Бекітілген сүннет деп айтылады. Неге? Оған дәлел пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеден Мединеге келген кезінде Мединеде яһудилар көп болды. Айналасында тұрған ең үлкен 3 тайпа, оны білесіздер, Бәни Құрайза, Бәни Надир, Бәни Қайнақа. Солар осы Ашура күнінде ораза ұстайды екен, яһудилар, бір күн. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам соны көріп сұрады: "Мәхәдәл яумәлләзи тасумунаху?" Мынау ораза ұстап жатқан сендердің, мынау яһудилардың сендер ораза ұстап жатқан күндері не бұл деді? Ненің құрметіне ұстап жатсыңдар деп жатыр ғой. "Қалу хәза яумун азим, анжаллаху фихи Муса ва қаумаху ва аграқа фирауна қаумаху. Фасамаху Муса шукран, фанахну насумаху. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فنحن أحق وأولى بموسى منكم فصامه صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه." Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам яғни яһудтардан сұрады: "Мынау күні неге ораза ұстап жатсыңдар?" деп еді. Яһудилар айтты: "Бұл күні деді, осы Ашура күні. Аллах тағала бізді, яғни Мұсаны деді, қауыммен қоса пирғауындардан құтқарды, және сол күні пирғауынды қауыммен бірге суға шөктірді, суға батырды" деді. Оның қиссаны да білесіңдер, Қызыл теңізден өткенде пирғауын ортасына келгенде суға батырғандығы Аллах тағала. Сол Ашура күні екен. 9 күннен кейін болатын күн. Сонда жаған яһудилар айтып жатыр: "Бұл күні Аллах тағала Мусаны және қауымын, Бәни Исраилді құтқарған үшін Муса алейхиссалам сол Ашура күні Аллахқа құрмет қылып, яғни шүкірлік етіп, ораза ұстайтын еді бір күн. Сондықтан да біз ұстаймыз деп жатыр Бәни Исраил, жаңағы яһудилар. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Ендеше деді, Мусаға сендерден гөрі біз жақынырақпыз. Сондықтан бұл күні біз ораза ұстаймыз" деді да сахабаларға бұйырды: "Ашура күні ораза ұстаңдар" деп. Түсінікті? Ашура күні ораза ұстаңдар деп бұйырды. Міне осыдан Мұхаррам айында Ашура күнінде ораза ұстаған өте абзал. Оның қазір нелеріне тоқталамыз, та хадистерде келеді. Абу Қатада деген сахаби жеткізеді: "Раджул саала ан сиями Ашура." Яғни бір кісі келіп
пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан келіп осы ашура күнінде ораза ұстау жөнінде сұрады. Сауабы қандай, не артықшылығы бар деген секілді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам фақол ахтасибу алаллахи ан юкаффира ас-сана аллати қаблаху рауаху муслим. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты, яғни мен кепіл боламын деген мағынада айтып жатыр. Бұл ашура күні ораза ұстаған адамға Аллах тағала өткен бір жылдық күнәсін кешіреді деді. Бір күндік оразаға бір жыл өткен айдың Мұхаррамнан бастап істеген күнәларын кешіреді деді. Енді бұл жерде тоқтала кететін жағдай, ғалымдар ол қандай күнә десе сағайыр дейді, кіші күнәларды айтады дейді. Үлкен күнәлар кірмейді оған дейді. Өйткені үлкен күнәлар ол қияметте пайғамбарымыздың шапағатына қалады. Үлкен күнәлар қияметте пайғамбарымыздың шапағатына қалады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадис бар. Сахабилер сұрайды, шапағатыңыз кімге болады дегенде әхліл кабаир деген. Үлкен күнә жасағандарға болады шапағат. Яғни бір жылдың ішінде істеген азын-аулақ болады ғой күнә. Біреуге тіл тигізіп қоямыз, артық сөйлеп қоямыз, жаңағы ғайбат айтып қоямыз, тағы бірдеме істеп қоямыз. Әйтеуір азын-аулақ ол күнәсіз адам болмайды. Сол бір жылдық азын-аулақ күнәлар кешіріледі бір күн ораза ұстаумен. Бұл Арафа күнімен айырмашылығы дейді. Арафа күнінде ұстаса 2 жылдық күнә кешірілсе, бұл Ашура күнінде 1 жылдық күнә кешіріледі дейді. Енді осы Ашура күнінде тек қана бір күн ұстаймыз ба, әлде бір күн қосып ұстаймыз ба деген секілді. Неге тоқталатын болсақ, Абдуллах ибн Аббастан риуаят қылынады. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам хина амара бисиямихи қалу я Расулуллах иннаху яумун туаззимуху аль-яхуд ван-насара. فقال فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع فلم يأتي العام المقبل حتى توفي الرسول الله صلى الله عليه وسلم رواه مسلم. Абдулла ибн Аббас пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның немере бауыры айтып жеткізіп жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты, Ашура күнінде ораза тұтыңдар деп бұйырған кезінде сахабалар айтты дейді. Я Расулулла, бұл күнін яһудилар мен насранилар қатты құрмет қылады деді, жалғыз осы күнді. Яғни соларға ұқсап болмаймыз ба не? Жалғыз күнді ұстап деген секілді болып жатыр ғой енді бұл жерде. Сұрақтың төркіні солай болып жатыр. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты, ендеше деді, келесі жылы Құдай қаласа деді, келесі жылы Құдай қаласа 9-ші күнді қосып ұстаймыз онда деді. 9-ші күнді қосып, Тәсуа деп аталады. Тәсуа дегеніміз яумут тәси, Ашура дегеніміз яумул ашир. 9 мен 10-ын келесі жылдан бастап яһудтарға, насраниларға ұқсап қалмас үшін онда біз 2 күн ұстаймыз деді. Түсінікті? Бірақ дейді, Абдулла ибн Аббас айтады, келесі жыл келмей жатып, келесі жылдың Мұхаррамы жетпей жатып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дүниеден өтіп кетті дейді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өлілгенше яумул ашура күнін ғана ораза тұтқан, бірақ ниет қылған, келесі жылы Алла нәсіп етіп жетсек аман есен 9-ды не істейміз? Қосып ұстаймыз деп. Сондықтан бұл жерде ғалымдар пікірлерін айтады екен. Пайғамбарымыз жете алмай кеткенмен, бірақ ниет қылып бізге көрсетіп кетті. Сондықтан 9-ші күнді қосып ұстаған абзал дейді. 2 күнді қосып ұстаған. Ал енді ар жағында 11-ші күнді ұстауға бола ма, болмай ма дейтін болсақ, Ибн Аббастан келеді екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: "Суму яумул ашура ва халафу аль-яхуд ва суму қаблаху яуман ау бағдаху яуман." Рауаху Ахмад. Ахмад ибн Хамбал мен ибн Хузайма деген кісі риуаят етеді. Абдулла ибн Аббас жеткізіп жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты дейді, Ашура күнін ораза ұстағанда яһудтарға ұқсап қалмас үшін не бер жағынан бір күн, не әр жағынан бір күн қосып ұстаңдар деп айтты дейді. Түсінікті ме? Яғни анау алдындағы хадис келген кезінде біз ойлап қалуымыз мүмкін, тек қана 9 мен 10 ғана болды деп. Жоқ, пайғамбарымыз екінші хадисте айтып жатыр, негізгі сүннет болып тұрған ол Ашура күні. Сондықтан не бер жағынан бір күн 9-ші күнді қосып ұстайсың, немесе 9-ші күн ұстай алмасаң 10 мен 11-ді қосып ұстасаң болады деп жатыр. Түсінікті, әйтеуір бір күнді қосып ұстау. Енді бұның үкімі,
уәжіп па, міндет емес па десек, оған Абдуллах ибн Амрдан радиаллаху анхума риуаят келеді. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن عاشوراء يوم من أيام الله فمن شاء صامه ومن شاء تركه رواه مسلم. Имам Муслим сахихында келтіреді. Абдуллах ибн Амр ибн Ас айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты, Ашура ол Алланың күндерінен бір күн, ол күні қаласа адам ораза ұстасын, қаламаса ұстамай ақ қойсын деді. Түсінікті? Яғни бір хадистерде бұйырды дейді. Амара биссиям дейді. Егер сол хадистер қалып қойған болса, тек қана сол хадистер болған болса, кейінгі ғалымдар оны уәжіп немесе парыз, міндет деп айтатын еді. Пайғамбарымыз бұйыртты ғой. Түсінікті ме? Пайғамбарымыз сондықтан былайша айтқанда қызықтырып, бір пайғамбарымыздың бұйырған әмірлері көп, Аллах тағаланың бұйырған әмірлері көп. Бірақ мына усули фиқ пәнінде айтады ғалымдар. Аят немесе хадисте әмір болған болса, ол негізінде уджубты білдіреді дейді. Юфидул уджуб дейді, яғни парыздықты, міндеттілікті білдіреді. Бірақ оның ішінде бір дәлел болған болса, міндеттіліктен қайтарып тұрған. Онда біз мустахаб немесе мубах немесе сүннат деп айтамыз дейді. Яғни енді пайғамбарымыз неге міндеттеді бір хадисте десек, оның маңыздылығы өте жоғары екенін білдірткісі келді. Ал мына екінші хадисте адамдар өздеріне парыз қылып алмас үшін, міндет қылып алмас үшін не айтып кетіп жатыр? Қаласа ұстасын, қаламаса ұстамасын. Яғни міндет емес. Әркім өзіне еркіне сай мустахаб амал екенін білдірткісі келіп жатыр бұл хадис. Енді бұл жөнінде Айша анамыз келтіреді. Бұл негізінде Ашура күні тек яһудилардан емес, бұл Ибрахим алейхиссаламнан келе жатқан күнде екеніне. Және Айша анамыз айтады, яғни ан Аиша радиаллаху анха қалат, кана Ашура яуман тасумуху Қурайш фил жахилия. Айша анамыз айтып жатыр, жахилиет кезінде ислам келмей тұрып, Құрайш тайпасы Ашура күнін ораза ұстайтын еді дейді. Ислам келмей тұрып, жахилиет кезінде Құрайш ораза ұстайтын еді Ашура күні. Ва кана наби саллаллаху алейхи ва саллям ясумуху. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ислам келмей тұрып, Құрайшпен бірге, қауыммен бірге Ашура күні ораза ұстайтын еді дейді. فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه فلما نزل رمضان كان من شاء صامه ومن شاء لا يصومه رواه بخاري. Имам Бухари сахихында келтіреді. Айша анамыздың хадисін келтіріп жатыр. Жахилиет кезінде Құрайшта пайғамбарымызды ұстайтын еді, бірақ кейін ислам келгеннен кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Меккеден Мединеге ауысып хижрет қылып келгеннен кейін нені ұстай беретін еді дейді. Жалғастырып ұстай берді дейді. Ашура күнін. Яһудилардан сұрап білгеннен кейін Мусаға біз жақынырақпыз, сендерден гөрі деп сөздері бар. Яғни тоқтатқан жоқ Ашура күнін. Жахилиет кезінде де ұстады, ислам келгеннен кейін де Ашура күнін ұстай берді дейді. Кейіннен Аллах тағала Рамазанды парыз қылған кезінде Ашураны қалаған адам ұстайды, қалаған адам ұстамайды, сондай бір нәпіл болып қалды, мустахаб болып қалды дейді. Яғни Рамазан түспей тұрып, Ашура күні міндет еді. Барлығы бірдей жабылып ұстайтын еді. Пайғамбарымызды үзбей ұстайтын еді. Бірақ Рамазан парыз болуымен Ашура екінші неге түсіп қалды деп жатырды. Яғни парыздығынан түсіп қалды. Қалаған адам ұстап, қалаған адам ұстамайтын еді дейді. Яғни бұл нені білдіреді? Бұл Мұхаррам айындағы бұл Ашура күндегі ораза міндет емес, бірақ ұстаса 1 жылдық сауап кешіріледі деп пайғамбарымыз қызықтырған сүннет амал болатындығын айтып жатыр. Енді мына жерде истихбаб сиям сибиян дейді. Жас балаларды, кішкентай балиғатқа толмаған балаларды бұл Ашура күніне ораза ұстауға ұстатамыз ба, ұстатпаймыз ба дейтін болсақ, бұған қызықтыру. Соны сахабилерден келеді. Ан Рубайя бинт Муауиз. Рубайя бинт Муауиз деген сахаби әйел айтады, Арсала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям ғадата Ашура иля Қурал Ансар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Ашура күні таңертең дейді, жан-жаққа адамдар жіберді. Ансарлардың ауылдарына адамдар жіберді дейді. Мен асбаха муфтиран фалятимма
бақият яумихи ва ман асбаха саиман фальясум. Не деп жіберді дейді? Кімде кім бүгін таңертең тұрғаннан кейін, енді ол күн шығып кеткеннен кейін, таң атып кеткеннен кейін болса керек, соны айтып жатыр. Кімде кім бүгін таң атқаннан кейін тамақ ішіп қойған болса, осы күнді тәмамдасын, ораза қылып жіберсін аяғына дейін. Ал кімде кім әлі оразасын ашпаған болса, ораза қылып ұстасын күн батқанға дейін деп жатыр. Ашура күні таңертең адамдар жаққа жіберіп, бүгін барлығы ораза ұстасын. Тамақ ішіп қойған болса да тоқтатсын, кешке дейін енді ештеме ішпесін деп жатыр. Сосын бұл әйел Рубайя бинт Муайиз деген кісі жалғастырып айтып жатыр. فَكُنَّا نَصُومَهُ بَعْدَهُ وَنُصَوِّمَهُ صِبْيَانِنَا وَنَجْعَلْ لَهُمَ اللُّعْبَ مِنَ الْعِهْنِ فَإِذَا بَكَى أَحَدُهُمْ عَلَى الطَّعَامِ أَعْطَيْنَاهُ ذَاكَ حَتَّى يَكُونَ عِنْدَ الْإِفْطَارِ رواه Бухари. Имам Бухари жеткізіп жатыр бұл хадисті. Жаңағы Рубайя бинт Муайиз айтады, біз осылай пайғамбарымыз жағалай жіберді ораза тұтуға бұйырып, сол кезінде біз дейді, яғни сахабаларды айтып жатыр ғой сол замандағы, біз кішкентай балаларымызға, балиғатқа толмаған балаларға да ораза ұстатып қоятын едік дейді, сол ашура күні. Сосын оларға люба мин ихин дейді, жүннен ойыншық істеп беретін біз дейді. Қойдың жүнінен ойыншық істеп беретін біз. Сосын олар қарны ашып шыдамай жылап жатса, сосын тамақ беріп жіберетінбіз. Тіпті міне ифтар кеп тұрған болса да дейді. Енді бала ойнайды, алдану үшін ойыншық беретін едік, бірақ енді қарны ашып шыдамай жылаған кезінде аузын ашып беретін едік, тамақ беріп. Тіпті міне ифтарға шамалы болып қалса да дейді. Асырдан кейін ақшамға бір сағат, жарты сағат қалса да, тамақ қарны ашып жылап жатса, аузын ашып беретін едік дейді. Яғни кішкентай балаларды оразаға үйрету бар біріншіден, қызықтыру ашура күнінде де. Сондықтан дейді, енді бұл жерде сахабалар солай істегендіктен бізге де тек қана өзіміз емес, кішкентай балаларымызды да сол ашура күні ораза ұстатуға қызықтыру. Яғни жаңа алдындағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінен білеміз, тек қана бұл күн емес негізінде. Пайғамбарымыз жаңағы бір жылдық күнә кешіріледі деп айтқан ол ашура күні болса, бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям алдындағы Ибн Аббастың несінде, Абу Хурайра несінде келтіргенін айтты ғой. Ең жақсы ораза ұстауға ай Рамазаннан кейін ол не деді? Мухаррам. Сондықтан дейді, имам Шафиғи, имам Ахмадтар айтқан сөздері бар екен. Жаңағы ашура күні осы алғашқы жағында 3 күн, ортасында 3 күн ұстасан жақсы. Қолдан келгенше көбірек ұстау дейді да бұл айда. Сосын жаңағы дүйсенбі, бейсенбі күн ұстау, немесе күн ара қылып ұстау дейді да. Яғни қолдан келгенше бұл айда көбірек ораза ұстауға пайғамбарымыз қызықтырып жатыр. Бірақ соның ішінде ең маңыздысы ашура күні екенін ұмытпаңыздар. Ең маңыздысы. Қалған енді шама жетіп жатса, денсаулық көтеріп жатса, қолдан келгенше бұл айда көбірек ораза ұстауға пайғамбарымыз қызықтырып жатыр. Иншалла Аллах тағала баршамызға осы айда көбірек ораза тұтуымызға Алла нәсіп етіп денімізге саулық берсін. Иншалла оразаларымызды қабыл етсін, дұғаларымызды қабыл етсін. Иншалла білмей жатқан туған туысқандарымыз болса, иншалла жеткізіңіздер. Әлі ашура күніне біраз не бар. Бір жылдық күнә кешіріледі деген ол не? Үлкен не? Маңызы өте жоғары, орны жоғары, маңызды. Сондықтан оны бір күн болса да, жаңағы көбінесе бізде халықта не? Бір жылдық не кешіріледі, бір жылдық сауап жазылады десе, бір-ақ күнде десе сондай аз амал қылып, көп аз сауда қылып, көп пайда тапқысы келетін секілді ғой бізде жаңағы. Аз амал қылып, көбірек сауап тапқысы келеді. Көбінесе мынау намаз оқымайды, ораза ұстамайтын адамдарға осы нәрсені міне пайғамбарымыздың айтқанын қызықтырып жеткізсек, иншалла. Бір күн ораза ұстайды, қызығын көреді, ләззатын татады. Ол кейінне адам бір күн ұстаса болды, ары қарай уже ұстауға жеңіл. Бір намазды бастап кетсе адамға жеңіл болып кетеді ары қарай. Бастағанға дейін қиын. Сондықтан пайғамбарымыздың айтқан несін иншалла туған туысқандарымызға хабарласып, жеткізіп, мұсылманша бүгін жаңа жыл екен, құтты болсын, жаңа Аллах тағала берекет берсін деп анау не деді,
тілеп жатады ғой, мынау немен 31 декабрьде. Сол секілді міне жаңа жылда құттықтап, мұсылмандардың жыл санағы басталды. Иншалла 9 күннен кейін Ашура күнінде ораза ұстасақ осындай күнә кешіріледі екен деп қызықтырып иншалла жеткізсек, мүмкін қаншама адам ораза ұстап, туысқандарымыздан иншалла намазды бастап кетуі мүмкін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисі бар, көрсеткенге анау ерген адамның сауабын көрсетушіге ерген адамның сауабыдай сауап алады дейді. Әддәллу кафағилихи дейді. Көрсетуші істеушімен тең дейді. Яғни сіз себеп болып туысқандарыңызға ораза бастап кетуге бір күн ораза ұстап қанша сауап тапса, сол сіз себепті бір күн ораза ұстап қанша сауап тапса, дәл сондай сауап сізге де жазылады, сіз оған көрсеткен үшін. Жай ғана көрсетіп жіберген үшін. Қаншама адамға көрсетсең, соншама сауап табасың. 10 адамға көрсеттің ба, сен өзің сауабын аласың, 10 адамның ораза ұстап отқан сауап саған. Сонда 11 адамның сауабын жинайсың да. Жақсы. Аллахумма салли аля сайдина Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Я Раббил аламин. Осы қасиетті харам айларында қылып жатқан тілек дуаларымызды, құлшылықтарымызды қабыл етіп, мынау жұманың түнінде болып жатқан уағыз насихаттарымыз жүректерімізге қондырып, амал қылуымыз нәсіп етіп, екі дүниеде пайдалы ілімдерді нәсіп еткейсін. Я Раббил аламин, бір өзінің рахматынан алыстататын, адастыратын шайтани ілімдерден сақтап, екі дүниеде пайдалы ілімдерді нәсіп етіп, Я Раббил аламин, намазға, құлшылыққа келе алмай жатқан ата-аналарымыз, бауырларымызды құлшылыққа, намазға келуін нәсіп етіп, қалған өмірімізді ықылас ниетпен, тақуалықпен, құлшылықпен өткізіп, соңғы демізді ла илаха иллаллах Мұхаммадур Расулуллах деп жан тапсыруымызды нәсіп етіп, қабір азабынан сақтап, қиямет күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламмен бірге тіріліп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламмен бірге Я Раббил аламин бір өзінің рахматына бөленіп, фирдаус алаға кіріп, мәңгі бақи қалған өмірімізді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламмен бірге өткізуімізге баршамызға нәсіп етіп, Я Раббил аламин осы қасиетті айда қылып жатқан құлшылығымызды, тұтатын оразаларымызды қабыл етіп, денімізге саулық беріп, ораза ұстай алмай жатқан кісілерге дендеріне саулық беріп, ораза ұстауын нәсіп етіп, әмин деп тілеген тілектерімізді қабыл етіп, Я Раббил аламин, екі дүниеде пайдалы ілімді нәсіп еткейсін. Бирахматика архамар